Сәлем, сәлем. Біз бүгін көзді жұмып, сурет салу челленджін түсіреміз. Қызық болса қараңыздар. Ал, мен үш балам көздерін байлаймын. Сосын тапсырма беремін. Алтынай. Қандай қызық видео болады екен, қарай ма? Иә. Ештеңе көріп тұрған жоқпын деп ойлаймын. Байлап қойдым. Иә, жақындашы сен кішкене. Алтынай, сен де жет. Айттым ғой, бірінші үйдің суретін саламыз ал. Бір, екі, үш. Бастаңдар. 2 минут уақыт беріледі. Кім әдемі қыз салады екен? Яғни соны көрермендер бақ нететін болады. Нормально ма менікі? Қайда мен? Примерно салыңдар да, бүйтіп қолдарың бүйтіп нетіп. Адам сезеді ғой несін. Қызық болады. Мама, менікі нормально ма негізі? Әдемі әдемі сала беріңдер. Болдың ба? Ештеңе жетпей тұр ма, мама? Ештеңе. Ұстап салыңдар. Мама, мен болдым. Мынау жол, короче. О, әлі бір минуттай бар. Ана болды. Болды, знаешь. Рамазан, салсай. Сен бүйтіп астынан қарама олай. Ну, Қарама олай. Қарап жатқан жоқ, мен мұрныма дейін салып тұрмын. Сенде астынан көрініп тұр ма, не? Енді Былай үлкен қылып салсаң, көп қытай қылып салып қойсын сен. Мен де салайын ба үлкен қылып? Енді соны саласаң да болды. Короче, мен болдым. Болды ма, мама, уақыт бітті ма? Бір минут болу керек еді. Ашыңдар, аша аласыңдар ма? Не саламын мен? Қараңдар. Алтынайдың суреті міне. Алтынайдікі. Қалай болыпты? Комментарийге жазыңыздар. Кімнің суреті ұнаған? Мынау Тоғжанның суреті. Мынау шатыры ұшып бара жатыр ма, не? Мыналар не, бұлт па? И мына жартысы қайда үйде? Ойбай. Қисайып жатыр. Мынау Рамазандікі. Кіп кішкентай ғана. Кімнің суреті ұнады? Комментарийге жазып бағалаңыздар. Тағы да байлаймын көздеріңді. Иә, Мен артына келесі бетіне салсам. сала береміз. Келесі жануардың суретін саламыз. Кез келген. Мен сала алмаймын. Кез келген. Мен ит. Өздеріне ұнайтын жануардың суретін. Мынаны қасына сала берейін ба? Астына сал, келесі бетіне. Мә, мынау мына астынан көрініп қалмасын. Көрініп тұрған жоқ па? Мама, көріп тұрмын. Мен вообще білмеймін, мама. Кез келген жануардың суретін саламыз. Не болсын? Так, сосын Не? Көріп тұрсың ба? Жоқ. Сен. Мама, үсті ашылып қалар. Көтерсе, ашылып қалса. Так. Ал, жануардың суретін саламыз. Неше? Бастаңдар. Осы ма? Иә, сол. Келесі бетіне сал, немесе былай сал қасына. Ал, Аштым. кез келген жануар суретін тез ұқсайтын болсын ал. Көп. Мынау қайсы бет? Міне, осыны сал. Қой салуға бола ма? Сала бер. Үй жануары ма, жабайы жануар ма? Мама, мен сала алмаймын. Сала алмаймын деген болмайды, салыңдар. Бірдеңе қылып әйтеуір. Жемейлеп. Саласың ба, мама? Нормально. Мама, бұл ма? Мен болдым. Уже ма? Иә. Күте тұр енді. А, жоқ. Не салуға болады? Көзін салуды ұмытып қалдым. Енді мен қай жақта екенін білмеймін басым. Бас қайда? Не істеп жатсың, Алтынай? Сипап. Мен болдым. Болды, Тоғжан, болды, тұра тұр. Неге көзін салып қояйық осы. Көзін шеше берейін, Тоғжан. Болдыңдар ма? Ема. Мама, мен болдым. Рамазан қарады ғой. Болды, ал, болды, тоқтаңдар. Мама қарады ғой. Мынау шешейін Қарама, ба? Рамазан. Мен қараған жоқпын. Мама шешейін. Шеш, ал, Алтынай. Не Не салдың сен? Не мынау? Мам, болдым. Болдым. Шеш, ал. Маманы қараған ғой былай. Қарамады ол. О, қарамады ол. Мынау суреті жылқы. Кімдікі ұнады, қараңыздар. Почти. Мынау Тоғжанның суреті. Бұл не? Аузым. Ит. Ит. Ұқсай ма? Достар? Менікі қойға Ұқсай ма? Не мынау? Не мынау? Ба, не не мынау? Ит. Басы қайда? Басы. Көзі қайда? Сендерде көз жоқ жануарлар екен. Соқыр жануарлар. Алтынай, мынау не мынау? Мен хотя бы қой. Қой. Қане? Аузы қайда? Мына көздері мына жаққа ұшып кеткен ба? Мен просто. Тіпті ақ қана салған ғой. Менікі әдемі шығар. Жоқ, қарады. Енді не саламыз, мама? Енді көздеріңді байлаңдар. Енді үшінші. Енді бір сурет саламыз. Менікі. Мынау менікі. Ей, бәрібір ғой. Енді бір үлкен зат айтыңызшы. Табиғат. Машина. Жоқ. Өзім айтам. Ай. Ал енді. Ну енді мама, мама, тарақ бересіз ба? Либо соның қасына А, сала берейін. тарақ беремін ба? Да, тарақтарым. Oldu. Байландың ба, Рамазан? Аха. Ал, Мына саған бір парақ. маған. Мына Тоғжан. Қазір беремін, Алтынай. Мына. Қайсы парақ не? Мынау, жазылған. Иә. Мында қоямын. Ал, иә. Болмаса сол фломастерлермен сала бересіңдер ма? Я. Ха. Нені? Суреттеріңді ал. Отбасылық сурет салыңдар. Иә. Не салдың? Отбасының суретін. Мама, папа. Өздерің, иә. Машинаның. Жоқ, машина емес, отбасының Мама. суреті. Не, адамдардың суреті ғой. Болыңдар, басталды, ал. Басын салып қойдым. Бірнеше адам салып қойды. Қарамаңдар, көйнегінің астынан қарауға болмайды. Менікі аузына дейін алды. Достар, сіздерге көрсетіп жіберейін, иә? Міне. Алтынай, сен көріп тұрсың ба, не? Қайдағы? Ә. Отбасының суретін саламыз. Мына Тоғжан салып жатыр. Мынау Рамазан. Салыңдар. Қазір уақыт болғанда айтам. Мама, машина салуға бола ма? Машина емес, отбасының суретін салыңдар деп. Так. Мен Мен болдым. Болдың ба? Рамазан болды. Мына қараңыздар. Аша берейін ба? Аша бер, иә. Атын жазды. Өзіңе ұнады ма? Мама. Неше тұр? Болдыңдар, ал. Болды. Қойыңдар фломастерді, нені шешіңдер. Көздеріңді. Көз аузы. Мен де давай. Әйтеуір маржанды. Мама, папа. Сосын Е, білмеймін. сен қайда, Рамазан қайда? Рамазан. Тоғжан. Тоғжан. Өзім салдым. Папа. Тоғжан, сенікі қайда? Білмеймін. ғой. Кімдер енді? Мама, папа, мен десей. Папа деп папасын жазып қойыпты. Папа. Мыналар не? Мынау не, Мама. шаштары ма? Иә. Шаштары. Мынау көзі қайда мынаның? Арастай көздері, ал несі шығып кетті, мына бірінші тұрғаным. Шаштары ұшып жатыр. Папа деп қана ананы жазыпты. Папаңның қолы қайда? Қолы жоқ екен. Кімдікі лучший мама? Мынау Рамазандікі, көздері жоқ адамдар екен. Картинка фотодағы қылып салғансың ғой, иә? Әдемі, жақсы. Мынау Алтынайдікі. Бағасын беріңіздер. Алтынайдың да адамдардың суреті не екен? Көздері жоқ, төрт пішті, төрт пішті. Әлде теріс қарап тұрған адамдар ма, Алтынай? Білмеймін. А, иә, иә, иә. Төрт бұрышты. Артынан, арт жағынан қарап Мен тұрған салдың ба? Роблокстағы ма? Ал міне, менің бағалауым бойынша бірінші суретте біз не салдық? Үй салдық, иә? Иә. Мынау Үй салғанда Алтынайдікі. Рамазандікі, сосын Алтынайдікі де нормальный, иә, әдемі. Тоғжандікі де әдемі, просто Енді бірақ кім аяқсыз ұтты? қалған. Кім ұтты? Алтынай, Рамазан мен Тоғжандікі бірінші суретте нормально. Екінші суретте Рануарды салғанда Рамазандікі. Рамазандікі енді более-менее нормально, иә, мен солай ойлаймын. Сіздер қалай ойлайсыздар? Мынау мысық па, немене? А, қой. Мысыққа Құйрығы ұқсайды. мында кетіп қалған ғой. Сосын мынау Алтынайдікі. Айта алмаймын. Мынау Тоғжандікі. Бұл не, мысық па? Мынау енді А, ит. Итке ұқсамайды. Кішкене ұқсайтын сияқты ма? Үшінші суретте мына Алтынайдікі. Ну, білмеймін, сіздер қалай ойлайсыздар? Тоғжандікі нормально сияқты маған. Тоғжандікі нормально салынған сияқты менің бағалауым бойынша. Жақсы. Не, видеоларымыз ұнаса, тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Келесіде қандай ойындар немесе челлендждер, қандай видеолар күтесіздер, комментарийға жазыңыздар. Соны түсіруге тырысамыз. Рамазан, басыңды көтер. Сау болыңыздар. Болыңыздар.